Елбасының жүз нақты қадам, ұлт жоспарының 98-ші қадамын жүзеге асыру мақсатында 2018 жылдан бастап халық саны 2000-нан асатын аудандық маңызы бар қала, ауыл, кент, ауылдық округтерде 4-ші деңгейлі бюджет енгізілуде. Тәуелсіз бюджетті қалыптастыру әкімдердің жергілікті маңызы бар өзекті мәселелерді шешуге қабілетін кеңейтуге және өз ауылдарын дамытуға бағытталған шешімдерді қабылдауға мүмкіндік береді. Әрине, ол үшін алдымен мемлекеттік қызметшілердің біліктілігін арттыру маңызды. Осыған орай Құрманғазы ауданында Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Атырау облысы бойынша филиалының ұйымдастыруымен семинар-тренинг өтті. Семинар барысында Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы, ұлттық экономика министрлігі уәкілдері округ әкімдерінің сауалдарына жауап беріп, білікті қаржы саласының мамандары интерактивті форматта сабақ өткізді. Ауданда 19 ауылдық округ болатынса, сол 12-сі 2000-нан жоғары халқы бар. Олар жаңа 4-ші деңгейлі бюджетке ауысып жатыр. Олар өз бюджеттерін өздері жасап, өздері соны игеру керек. Өзінің мүліктерін өздері пайдалану керек. Осы бағытта заң шыққаннан кейін соны қалай іске асыру керек, қалай оны халыққа тиімді пайдалы етіп, оның ар жағында шығып тұрған проблемаларды шешу жолдарын іздеу керек. Сондықтан осы семинар тренинг арқылы көптеген сұрақтарға жауаптар алынды. Мұндай семинарлар еліміздің бүкіл облыстарында өткізілетін болады. Негізі семинар барысында 700-ге жуық мемлекеттік қызметкер біліктіліктерін арттыратын болады. Семинар тренинг соңында біліктілігін арттырған 50 мемлекеттік қызметшіге арнайы сертификат табысталды.